Биыл Қазақстан халқы сан ғасырлар бойы бабадан баба бойында армандаған азаттық күнін 28-ші рет қарсы алып отыр. Осы жылдар ішінде тәуелсіз мемлекет ретінде тындырған істер аз емес. Әлеуметтік экономикалық көрсеткіштер еселенді. Дүниежүзі елдермен бекем байланыс орнатып, тереземіз барша мемлекетпен теңесті. Бүгін осынау ұлы мерекені алматылықтар бар сән салтанатымен тойлап жатыр. Тілшіміз Ұлан Нарынбек қазір бізбен тікелей байланыста. Ұлан, қайырлы күн. Халықтың көңіл күйі қалай? Қайырлы күн, Марал, армысыздар, құрметті көрермендер, халықтың көңіл-күйі өте тамаша. Бүгін дәл қазір санаулы минуттар бұрын ғана осы тәуелсіздік монументіне гүл шоқтарын қою аяқталды. Бүгінгі салтанатты іс-шараға шамамен 1000-ға жуық адам жиналды. Гүл шоқтарын қоюға қала әкімшілігінің қызметкерлері, қалалық ардагерлер кеңесінің мүшелері, Ауған соғысының мүшелері, жастар ұйымының өкілдері келіп, әншілер, жазушылар, зиялы қауым өкілдері келіп, тәуелсіздікке тағзым етіп, гүлдестелерін қойды. Қазір менің қасымда Алматы қаласындағы жастар ұйымының мүшесі, басшысы Мәди Ахметов тұр. Мәди, қайырлы күн. Қайырлы күн. Өзің 1995 жылы дүниеге келіпсің, осы тәуелсіздікпен тұспа-тұс. Өзің секілді жастар, жас буын тәуелсіздіктің ұғымын қалай түсінеді? Тәуелсіздік деген ұғымды қалай түсінеді? Бүгін енді Қазақстан тәуелсіздіктің 28 жылдығына қадам басып отыр. Осы 28 жылдың ішінде біздің жеткен жетістігіміздің барлығы осы тәуелсіздіктің арқасы деп түсінуге болады, бөлуге болады. Неге десеңіздер, сан ғасырлар бойы ата бабаларымыз армандап кеткен, ансап кеткен, күресіп кеткен тәуелсіздіктің бүгінгі жемісін біз көріп отырмыз. Мен ойлаймын, осы тәуелсіздік жылдары туылған жастар, тәуелсіздіктің құрдастары осы тәуелсіздіктің мағынасын, мәнін түсініп, соның қадір қасиетін біліп, соны сақтауға өз үлестерін қосуы қажет. Одан бөлек әркім өз саласында мына тәуелсіз Қазақстан нығайып, өркендеп, көркеюіне өз үлесін қосатын болса, содан артық біз үшін бір абырой да, бақыт та жоқ деп есептеймін. Бүгін соны біз куәгері болдық. Осы жерде өздеріңіз көрдіңіздер, жаңа жиналған қауым ішінде басым көпшілігі жастар. Осы жерге тағзым етіп, тәуелсіздік мерекесін тойлап, оны басқа жастарға да жеткізіп жатыр деп ойлаймын. Жақсы, Мәди, жауабыңа рахмет. Сенің де алдағы жұмысыңа табыс тілейміз. Бұл тәуелсіздік монументі 1996 жылы салынғанын айта кетейік. Авторлар топқа жетекшілік еткен Қазақстанға белгілі архитектор Шота Аман Уәлиханов болатын. Мінекей содан бері тәуелсіздік монументі тек қана алматылықтардың ғана емес, тұтас қазақ халқының, қазақ халқы үшін тәуелсіздіктің символына айналып отыр. Мендегі ақпарат осындай. Марал, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Алматыдан студиямен тікелей байланыста болған әріптесім Ұлан Нарынбек. Хабарымызды жалғастырамыз.